Сәуір болды, тәуір бола қояр ма екен? Субсидияны сауын сиырға айналдырғандардың араны жайлы әңгіме. Әне міне қар көбесі сөгіліп, диқан біткен қара жерге дән себуге кіріседі. Былтыр төрт түлікке жем шөп таппай, қыруар қараны қолдан қырып алғанымыз есте болар. Сол кезде барлық ауыртпалықты табиғаттың тамшы тамбаған тосын мінезіне сілтеген атқамінерлердің биылғы қамы қалай? Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы. Студияда Нүриден Бидосов. Егістік науқаны басталар шақта павлодарлық фермерлер ақшасыз қалды. Дихандар қолдағы қаражатқа соқа сайман сатып алып қойған, ал субсидия толық берілмепті. Министрлік техникалардың барлығына бірдей 25% көмек қаржы қарастырылмаған деп бүйректен сирақ шығарып отыр екен. Ал биыл облыстың агроөнеркәсіп кешенін дамытуға республикалық қазынадан 23,4 миллиард теңге бөлінген. Тек фермерлердің ол қолдауды көрер-көрмесін дәл қазір ешкім тап басып айтып бере алмай отыр. Керекудегі диқандар кетпен күректерін сайлап, көктемгі дала жұмыстарына тас түйін дайын. Қардың көбесі сөгіліп, жердің қарайғанын ғана күтіп отыр. Железин ауданындағы бұл шаруашылық 28 миллион теңгеге 12 соқа жиынтығын сатып алды. Жер игеруге қажетті техникалармен қатар мал шаруашылығына керек құрылғымен де қора толтырды. Техниканы алып жатырық міне, барлық ақшаны осыған салдық, шамасы 15 миллионға тұрады, енді қайтаратын 900 мың болып тұр, субсидия ретінде беретін. Ең арзаны осы 14-15 миллион шамасында, сол енді қазір міне жағымай алуға енді қиналып жатырмыз. Бидайды ұнтақтап жем өндіретін мұндай техниканың құны 4 миллион теңге тұрады. Ал ауыл шаруашылық министрлігі 350 мың теңгеге тауып алыңдар депті. Әйтпегенде фермерлер субсидиядан қағылады. Ауыл шаруашылық техникаларын сатып алуға жұмсалған қаржының 25%-ын инвестициялық субсидия ретінде министрлік қайтарамыз деген. Соған сенген фермерлер ақшаларының бәрін жұмсап қойды. Официально было сказано, что 25% субсидируется. Жұмсалған қаржының 25% субсидия ретінде қайтарылады деп ресми мәлімдеген. Енді бізді алдап соғып отыр. Қымбатқа алдыңдар дейді. Каталогтағы бағасы сол. Жем үккіш машинаны 350 мың теңгеге алу керек еді дейді. Тек кабелінің өзі 150 мың теңге тұрады ғой. Салаға жауапты ведомство инвестициялық көмек қаржы ережесінде техникалардың барлығына да 25% субсидия қарастырылмағанын айтады. 25% рассчитывается не от фактической стоимости. 25% техниканың құнына қарай берілмейді, инвестиция ережесінің нормативіне қарай беріледі. Алынған техникалардың барлығына 25% беріледі деген сөз жоқ. Трактор, комбайн секілді техникаларға 25-30% субсидия беріледі. Фермерлер бізге шағымданды, жұмыс тобы қайта қарайтын болады. Бұл тек Железин ауданындағы фермерлердің бас ауруы емес. Техникасын жаңартқан аймақтағы бірқатар диқандардың проблемасы. Әнемене дегенше көктемгі жұмыстар да басталады. Ал жанар жағармай алуға қаражат жоқ. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысы. Солтүстіктегі шаруалар жайын көрдіңіздер. Ал Шымкент пен Түркістан облысында жылыжай біткен жабылудың азақ алдында тұр. Бизнеске әлемдік нарықтағы жағдай мен инфляцияның өсуі ғана емес, ішкі проблемаларды әсер еткен. Нақтыласам, электр энергиясы мен тыңайтқыштар қымбат, ал жоғарыда айтқан субсидия мөлшері тым төмен. Салдарынан қазақстандық көкөніс өндірушілердің Өзбекстан және түркменстандық әріптестерімен тең дәрежеде бәсекеге түсулеріне кедергі көп. Бұрындары оңтүстікте жылжай бизнесі табыс көзі саналатын, соңғы уақытта олай емес. Бизнес өкілдерінің айтуынша, қазір өнім өндіргеннен гөрі шеттен келетін дайын көкөністі сатып алған тиімді. Өйткені біздегі көгілдір отын мен электр энергиясының құны тым қымбат. Қияр өз-өзін ақтау мәселесі өте қиын болып жатыр. Потому что шеттен келетін Түркменстан болсын, Өзбекстан болсын, Тәжікстан болсын, елдерден келетін жеміс-жидектер өте арзан бағада, екі есе арзан болып келіп жатыр. Бізде бағада бір конкурент болу қиын болып жатыр. Біздегі тарифтердің құны мен көрші елдерден келетін тауарларға бәсекелес болу қиын.
Ол үшін мемлекеттен қолдау қажет. Отандық жылжай өндірісін өркендету үшін ең болмағанда мемлекет тарапынан коммуналдық төлем үшін субсидия берілсе дейді диқандар. Шаруалардың да жаңалдегі арыз талабы орынды. Өткен себебі өндіріп атқан жаңалдегі өнімнің өзі 120-130 миллиард теңгенің айналасында өндіріп атқан. Соның бір 10%-ын субсидиясы жетеді. Көгілдір отынымыз бізде 1 кубометрі 37 мың теңге. Түркменстанда ол 45 теңге болады әшейін, жай 45 теңге. Сонымен бұл жаңалдегі бәсекелестікке тұра алмай жатыр да. Жылжай иелерінің жыларман күйіне қатысты министр Қарашөкеев арнайы жұмыс тобының құрылатынын жеткізді. Ауыл шаруашылығы министрлігінің деңгейінде жұмыс тобын құрып жатыр. Сол жұмыс топқа жергілікті әкімшіліктердің өкілдері біріншіден, сосын жылжайлардың ішінен жаңағы ортаншасы бар, ірі жылжайлар бар, кішкентай жылжайлар бар, солардың өкілдері кіріп осы жұмыс топтың жұмысын ендігі аптадан бастап кетеміз. Осылайша жұмыс тобының құрамына түрлі министрлік өкілдері де енбек. Нәтижесінде жабық алаңдардағы ортақ мәселе зерттеліп, үкіметке арнайы ұсыныс әзірленбек. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Шымкент. Елдегі экспорт мәселесі бидай өсірушілермен өңдеушілерді қатты мазалап жүр. Бұл ретте аратура астық тасымал мүлдем шектеу керек деген пікірлер де айтылып қалады. Дихандарға қайтпек керек. Жалпы жеремген, нәпақасын алқаптан тауып жүрген жандардың басындағы шашетек проблема қайтсе шешіледі. Қазіргі министрдің жылыжайлар жайлы айтқанын естідік, ал жалпы қордыланған мәселелер туралы бұрынғы министр, сала сарапшылары не дейді? Тілшіміз Айханым Орынбековадан білейік. Қазақстанда бидай бағасы соңғы 2 аптада 40%-ке өсті. Алдыңғы кезекте ұн өндірушілер мен құс фабрикаларының кәсібі тығырыққа тірелуге шақ тұр. Күнін осы кәсіптен көріп отырғандар жағдайдың қиындағанын айтып, қолдау болмаса бағаны еріксіз көтеруге мәжбүрміз дейді. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының агроөнеркәсіп кешені және тамақ өнеркәсібі департаментінің директоры Ербол Есенеевтің пікірінше, әлемде болып жатқан экономикалық жағдай елдегі шаруаларды да тығырыққа тіреді. Бірқатар мәселе туындады. Тұқымды жеткізу жағы қиындады. Құрал жабдық және егінге қажеттің бағасы қарыштап кетті. Сондықтан қазір өзімізді ойлап, елдегі астықтың артығын ғана шетке шығару керек. Келесі науқан кезінде бидай алғанша нарығымызды толық қамтамасыз етуіміз міндет. Көрші елдеріміз өз шектеулерін қойып отыр. Амалсыздан бізге де бір шектеу қою керек. Неліктен? Енді мынау соңғы бір аптаның ішінде бидайдың бағасы өзі күрт қымбаттады. Қазірдің өзі шаруаның бағасы 150 мың теңге тоннасы. Оны Сарағашқа жеткізсеңіз 165 мың. Нарықтық баға одан да жоғары. Қазіргі мынау мысалы Германия елден де бидайдың бағасы 250 теңгеден асыпты. Сондықтан қазір сұраныс еселеп атқасын, бізге де сол енді өз елімізді дұрыс қамтамасыз ету үшін бір мөлшерінде шектеу қою керек. Шаруалардың айтуынша алдағы уақытта елімізде ауыл шаруашылық өнімдерінің бағасы шарықтай түсуі мүмкін. Себебі сыртқа шығарылатын өнімдерге бақылау жоқ. Тағы бір себеп шетелдерге біздің тауарға сұраныс көп, бағада жоғары. Сондықтан да Қазақстанның кәсіпкерлеріне өнімдерін сыртқа сатқан тиімді. Салдарынан өзімізде баға шарықтай түседі. Осының алдын алу үшін диқандар шетелге сатылатын өнімдерге шектеу енгізу керек дейді. Біз Қазақстан диірменшілері қазір 200 диірмен. Шында да мына бидайды толықтай шетелге шығуын шектеу қою керек деп отырмыз. Ал егер өкімет бізді тыңдамаса, тіпті толықтай шектеу қоя алмаса да, ең құрмаса жаңағы баж салығын қойсын деп отырмыз. Тіпті оны да қоймайтын болса жаңағындай мөлшерлі бізде 3 ұсыныс жасап отырмыз. Бірақ ең біз үшін қолайлы ұсыныс ол бидайға шектеу қою.
ауыл шаруашылығын дамытпай, бәсекеге қабілетті экономика құру мүмкін емес. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың өз жолдауында айтқан сөзі. Ал еліміздегі ауыл шаруашылық саласы соңғы жылдары даудан арылмай келеді. Олай дейтініміз, шаруалар мен мал өсірушілерге бөлінетін субсидия діттеген жеріне жетпейді. Одан бөлек шаруалар жайылымдық жерлердің жетіспеушілігін айтады. Мұндай мәселе бар жерде мал шаруашылығын дамыту мүмкін емес. Әлемде біз 9-шы орындамыз жер алқабы бойынша. Екінші жағынан біз әлемдегі ең осындай жерге аз халықтардың біріміз. Бізде жер деген былай болу керек те. А былай қарасаңыз, мен қазір 11 өңірде жүріп келдім. 11 өңір бойынша жағы жастар 200 гектар, 50 гектар, 100 гектар жер алмай жүрген. Жер шынымен де керек. Жасайым деген жастар бар. Бізде конституцияда жазылған Қазақстан аграрлы индустриалды мемлекет деп. Бірінші тұр аграрлы деген. А бұлар алатта сразу индустриалға секіріп кеткісі келеді деп. Сондықтан біз аграрлы мемлекет біз болғанбыз, бүгінде бармыз, болашақта да боламыз. Боламыз да. Басқа біздің амалымыз жоқ. Сондықтан да мына үкімет басында отырғандар соны ұмытпаса екен. Қорыта келгенде саладағы қағазбастылық, сан түрлі құжаттарды дер кезінде дайындаудың қиындығы, 90 сайын беретін есебі, осындай бітпейтін бюрократияның барлығы алынып тасталу керек. Немесе қайта жетілдіріп, оңтайландыру керек. Сонымен қатар әкімшілік кедергілері көп, жемқорлық жан жақтан тосқауыл жасайды. Сондықтан қадағалаушы орган тарапынан күшті бақылау керек. Айханым Орынбекова, Атамекен бизнес арнасы. Басқасын білмедім. Біздің билік бір қолымен беретін болса, екінші қолымен сол беретін дүниесін бермеудің қамына кірісетіндей. Былтырғы жылдың соңында дәл осы ауыл шаруашылығы саласындағы жемқорлық баршамызға шынымен де жаға ұстатты. Антикор қараша айында субсидия беруде бармақ басып, көз қысқандарға қатысты 65 қылмыстық іс қозғалғанын мәлімдеді. Жалпы соңғы 5 жылда субсидия мемлекеттік қазынадан 2 триллион теңгеден астам қаржы бөлінген екен. Өздеріңіз көріп отырсыздар, жең ұшынан жалғасқан жемқорлық кесірінен осынша қыруар қаржы діттеген жеріне жетпеді. Экспорттаушыларға берілетін мемлекеттік көмектің де шырғалаңы көп, көлемі мандымайтын болып шықты. Көмек қаржы жол шығындарының жартысын ғана жабуға жетеді дейді ірі кәсіпорын өкілдері. Есесіне өтінім беру үшін құшақ-құшақ құжат жинау қажет екен. Тобыл өңірінен жылына 2 миллион тоннаға жуық бидай мен ұн Ауғанстан тымыды елдеріне теміржол арқылы жеткізіледі. Тасымал шығыны өнімнің 10-20% құрайды. Жалпы шетелге шығарылатын тауарлардың жол ақысы мен жарнамаға жұмсаған қаржысының бір бөлігі мемлекет қазынасынан өтеледі. Алайда бұл өтемақы ірі кәсіпорындар шығындарының көп бөлігін жаппайды. Государство ставит предельную сумму. Мемлекет экспорттаушылардың шығындарын өтеуге берілетін қаржыға шектеу қойған. Жылына 75 мың айлық есептік көрсеткіштен, яғни 230 миллион теңгеден артық бермейді. Әрине, бұл біздің кәсіпорын секілді ірі фирмалар үшін аз. 230 миллион теңге тек жарты жылдық төлемдерді жабуға ғана жеткілікті. Экспорттаушылардың шығынын өтеуге 2020 жылы 5,6 миллиард теңге бөлінсе, былтыр 6 миллиард теңге қаралған. Жақында осы мемлекеттік көмекті үлестіру туралы ережеге өзгертулер енгізілмек. Алайда жаңа құжат жобасында кәсіпкерлердің экспорттаушы компанияларды ірі және орта деп бөліп, шектеу сомасын ұлғайту туралы өтініштері ескерусіз қалған. Бұл шектеу барлық қазақстандық жаңағы көбірек компанияларды қамту мақсатында қазіргі таңда өзгеріссіз қалды. Өйткені біз кіші үлкенде бөлсек, ол жағдай басқаша болушы еді. Қазіргі таңда сол үшін көбірек компанияларды қамту үшін, шығындарын экспорттаушыларды қолдау үшін осы шекті әлі өзгерген жоқ. Бұл мемлекеттік көмекті алу да оңай емес. Шыдамдық танытқан ірі компаниялардың өзі әрең қол жеткізетін көрінеді. PDF форматы. Өтінім 128 PDF форматтан құралған. Оған келісім шарттар, есеп айырысу түбіртектері секілді қаптаған құжаттарды жинап беру керек. Жыл сайын құжаттар тізімі көбейіп, әрі қайта-қайта өзгеріп, жүйкені әбден жұқартты.
Кәсіпкерлер мәселесіне жоба операторы Кастрейт сауда саясатын дамыту орталығы биыл ғана құлақ асқан сыңайлы. Қажетті құжаттар тізімін 40%-ға азайтқан. Енді тауардың шығу тегін растайтын сертификат пен төлем құжаттары мен қызмет көрсету келісім шарттары талап етілмейді. Жаңа ереженің жобасы бүгінде халықтық талқылауға жолданған. Гүлнұр Мұратқызы, Шамкен Байырбек, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан. Ия, байлардың да еңірегенде етегі жасқа толады екен. Оны әлгінде диірмен директорының 230 миллион теңге түкке жетпейді деген сөзінен аңғарған боларсыздар. Ал қорасындағы 10-15 қой ешкімен 2 сауын сиырға қарап отырған қаймана қазаққа қайтпек керек сонда. Шираған нысап туралы кедей бай, бай құдай болсам дейді. Нысапсыздық жаман, бір кем дүние деп осындайда айтқан болар бәлкім. Эфирде келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.